Родри. Финалистерге чемпиондар құрмет көрсетуде. Лионель Месси бастаған міне Аргентина құрамасы. Трамптың өзі міне Мессидің мойнына осындай бір медальді ілді. Джанни Инфантино вместе с Дональдом Трампом подносит Кубок мира их закономерным обладателем, законным обладателем. Родри благодарит главу ФИФА и главу Соединенных Штатов Америки. Сонымен, Момент истины. Испания құрамасы 2026 жылғы әлем чемпионатының жеңімпаздары! И это все. Вот и триумф. Vamos la Furia Roja, кричит сейчас вся Испания. Лайықты түрде бұл турнирді жеңді. Жастар бас болды бұл әлем чемпионатында. Де Ла Фуэнте жас таланттардан чемпион шығарды. Сонымен, қадірменді көрермен, назарларыңызға үлкен рахмет. Біз сіздермен қоштасамыз. Сіздер үшін қызмет еткен комментаторлар Ерсін Ерік және Димаш Төлегенов. Қазспорт арнасы қосылып болсын. Жеңісті күндерде жүздескенше аман сау болыңыздар.